95 жылдық тарихы бар Оңыстық Қазақстан газетінің ұжыма мерейлі мерекеге тыңғылықты дайындалған. Қаламын құшақ гүлге, қойын дәптерін түрлі грамотаға ауыстырғандар өздеріне көрсетілген құрметке дән риза. Сонымен қатар редакция қызметкерлері мен ардагерлері және тұрақты авторлар мен белсенді оқырмандар облыс әкімінің алғыс хатымен, облыстық мәслихаттың грамотасымен, басқа да мемлекеттік органдардың, партиялар мен қоғамдық ұйымдардың алғыс хаттарымен марапатталды. Бұл басылымның тарихы тереңде, негізін қалаған Сұлтанбек Қожанов пен Тұрар Рысқұлов сынды ұлт қайраткерлері. Ғасырға жуық жасы бар газетте ұлт жанашырларының ізі қалған, көрнекті тұлғалар редакторлық қызмет атқарған. Оңыстық Қазақстан газетінде жұмыс істеп, шығармашыл жолын қалыптастырған ақын жазушылар да бар. Сондықтан болар ардагер журналистерге ерекше көңіл бөлінді. Мұнысын көрегендікке санағандары батасын беріп, басылымды тегін оқытып жүргендеріне алғысын айтты. Оңыстық Қазақстан газетін күнделікті оқим. Себебі бізге Оңыстық Қазақстан газетінен зейнетке шыққандарға Оңыстық Қазақстанда бір үлкен дәстүр бар. Зейнеткерлерге тегін өздері газет жаздырып береді. Пошта арқылы аламыз. Егер келмей қалған жағдайда өзім іздеп барып поштадан уақытында алып оқуға тырысамын. Жаңалықтың жаршысы атанған газеттің қазіргі ұжымы да мықты. Талай шәкіртті түлеткен, солардың бірі Ғабит Сапарбек. Оңыстық Қазақстан газетінің 95 жылдық мерекесімен әріптестерімді шын жүректен құттықтаймын. Бұл деген үлкен тарих. Өйткені біздің елімізде осындай тарихы бар бір ғасырға жуық өмір сүріп келе жатқан басылымдар көп емес. Ал Оңыстық Қазақстан сол басылымдардың бірегейі деп есептеймін. Өзім де осы газетте 8 жылдай қызмет еттім. Бұл үлкен мектеп болды. Өңірдегі ғана емес, елдегі үздік басылым аптасына 3 рет 45 мың тиражбен таралады. Бұл орасан еңбек пен ұжымдық жұмыстың нәтижесі. Басшылардан бөлек қарапайым оқырманына дейін жиналған басылымның торқалы тойында Қазақстанның халық әртісі Қажыбек Бекбосынов, белгілі әншілер Мақсат Айтжанов, Құралай Сәтмұхамбетова, Майгүл Тұрыскелдиева және басқа да өнерпаздар әннен шашу шашып, өнерін ортаға салды.